Тағы бір маңызды ақпарат. Елімізде бір қатар пойызы кестесіне өзгерістер енгізіледі. 2018-2019 жылдарға арналған жаңа кесте 9 желтоқсаннан бастап жұмыс істей бастайды. Жолаушылар тасымал мамандары таратқан ақпарат бойынша Ресей темір жолдары компаниясына тиесілі пойызын Қарағанды-Томск 2 бағытында күнара жүретін жолға қою жоспарланған. Ал Бейнеу-Атырау Қиғаш арқылы Ташкент-Мәскеу қатынасындағы пойызы аптасына бір рет жүретін болады. Сонымен қатар жол жүру уақытын 4 сағатқа қысқарту және жылдамдықты арттыру есебінен Алматы 2 Маңғыстау бағытында қатынайтын нөмірі 377-378 пойызын жеделдету туралы шешім қабылданды. Сондай-ақ 2019 жылдың 2 қаңтарынан Алматы 2 Орал бағытындағы нөмірі 49-50 пойыздың жүру жолы өзгереді. Енді пойыз Астана Тобыл станциясы арқылы жүреді. Бұдан бөлек Астана Алматы, Алматы Семей, Алматы Шымкент және Алматы Түркістан арасында қатынайтын пойыздардың жиілігі күнара болып ауыстырылды. Толық ақпаратты 105 анықтама нөмірінен біле аласыздар.